Сәлеметсіздер ме, құрметті сарапшылар. Менің бүгін конкурсқа ұсынып отырған бағдарламамның тақырыбы Абай педагогикасына жаңаша көзқарас деп аталынады. Халықтық педагогика қоғамымыздың мәдени және рухани құндылықтардың басты қазынасы екені мәлім. Ал енді осы қазынаны оқушыларымыздың бойына енгізіп, салт-дәстүрлеріміз бен ырым-тыйымдарымызды, қадір-қасиеттерімізді оқушылардың бойына жеткізе білетін болсақ, ол біз үшін үлкен бақыт болып есептелінеді. Ал осы жұмыста жас ұстаздардың немесе ұстаздардың еңбегі өте қажет екені бәрімізге мәлім. Осы тұрғыдан қарасақ, Абайдың еңбектері эпистолярлық мұра секілді. Абай да өз сөзінде ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп, ұстаздың орнын ең маңызды екенін атап көрсеткен. Жалпы бұл бағдарламаны түзу туралы идея маған қайдан келді? Кембридж бағдарламасының деңгейлік оқуын оқып жүрген кезде әлемдік педагогиканың ірі тұлғалары Маслоу, Гарднер, Пиаже және Александр Шульман сияқты педагогтардың еңбектеріндегі теорияларын зерделедік. Осы теориялардың барлығын зерделей келе маған сол кезде ой келді. Біздің қазақ педагогикасында да осы теориялар мүмкін бар шығар. Ол әлі де болса ашылмай немесе жасырынып жатқан болар деген сияқты біраз зерттеулер жүргізуіме тура келді. Осы зерттеулерімнің қорытындысы ретінде мен осы бүкіл теорияның барлығын Абайдың еңбектерінен, оның ішінде қара сөздерінен таптым. Қара сөздер әрине астарлап жазылған, бірақ астарлы жазылған қара сөздердің астында барлық осы әлемдік педагогиканың теорияларының жатқандығын байқадым. Сондықтан мен осы Абайдың қара сөздерін, астарлы қара сөздерін жас мұғалімдерге, жас ұстаздарға жеткізу мақсатында осы бағдарламаны жасап шықтым. Бағдарламамның мақсаты жас ұстаздарды қазақтың педагогикасы, оның ішіндегі Абайдың педагогикасын жақсы түсінетін және оны әлемдік педагогика ілімдеріменен, стратегияларымен салыстыра білетін және оны озық ойлы етіп, жаңадан көзқараспен сындарлы ойлай алатын және оны өзінің оқушыларына жеткізе білетін тұлғаларды дамыту болып есептелінеді. Жалпы Абай ілімі соңғы кезде өте қатты дәріптеліп, немесе зерттеліп жүрген ілімдердің бірі. Бірақ соның ішінде педагогикада бар екені, және ол педагогиканы ары қарай дамыту біз сияқты тәжірибелі ұстаздардың міндеті екенін деп білемін. Сол себепті өзімнің сөзімді елбасымыздың Абай туралы айтқан «Замандар өтсе де, қоғамдар ауысса да, Абайдың ілімі, Абайдың теориясы немесе Абайдың білімі ол таусылмас қазына, оны үнемі зерттеп, дәріптеп, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отыру деп айтады. Сол себепті мен бағдарламадағы бүкіл мақсаттарымның барлығын бағдарламада осы Абайдың қара сөздерінің педагогикасын ашып, әлемдік педагогиканың мақсаттары мен стратегияларымен салыстыра алатын, сындарлы ойлай алатын жас ұстаздарды тәрбиелеу болып есептелінеді. Бұл бағдарламаны мен мектепішілік курстарға және жоғары оқу орындарындағы педагог кадрларды тәрбиелеуде элективті курс ретінде жүргізуді ұсынамын.